Баршаңызға сәлем, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мини чебуреки жасаймыз. Қайнаған суымызға тұзымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Ұнымызды қосып, қамыр илейміз. Сұйық майымызды қосып, бірнеше рет басып шығамыз. Мыжып аламыз қамырымызды. Демалдыруға 15-20 минутқа қоямыз. Жусайымызды жуып тазалап, майдалап тураймыз. Табамызға майымызды құйып қуырып аламыз. Үстіне жұмыртқаларымызды салып, тұзымызды салып, араластырамыз. Екі түрлі салмамен жасадым. Екінші салмасына ірімшігімізді үккіштен өткізіп аламыз. Қамырымызды екі бөлікке бөліп, орташа көлемде қамыр қып жаямыз. Қатты жұқа, қалың болмай, орташа көлемде болса, әдемі болады чебурекиларыңыз. Чебурекиларды орташа көлемде кесіп алдым. Салмамызды салып, 4 бұрышын ортасына біріктіріп, шетін басып шығамыз. 4 бұрыш шығарып басып шығамыз. Жасалуы өте оңай. Табамызға майымызды құйып, чебурекиларымызды қызарғанша қуырып аламыз. Қасықпен осылай үстіне майды құйсаңыздар, шариктер шығып әдемі болады. Бір жағы қызарғаннан кейін, екінші жағын қызартуға осылай аударып аласыздар. Дәмі өте керемет болды. Осымен чебурекиларымыз дайын болды. Ас болсын.